Еселі еңбек еленбей қалмайды. 2000-ші жылдары сырлы созақтан кәсіп бастап, несесіз бизнесін биікке өрлеткен Нағашбек Күнназаровта бүгінде ел таниды. Әлеуметтік және экономикалық дамуға қосқан еңбегі ескеріліп, алтын жұлдыз Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қызметкері төсбелгісімен Қазақстанның құрметті азаматы атағы бизнес адамының бейнесін ашып тұр. Ұзақ жылдық еңбек маңдай тер мәртебелі марапаттарға жол салған. Кәсіпте жалқаудың жолы болмайды деген азамат еңбек бәрінде жеңеді дейді. Колхоз совхоз тарап, кәсіпорындар шабылып, ауыл тұрғындары екі қолға бір күрек таппай отырған шақта, Шолақ қорғаннан кәсіп бастап, 27 азаматты жұмыспен қамтыған Нағашбек Есенұлының бұл бизнес саласындағы алғашқы баспалдағы еді. Әлеуметтік әлеуетін өсіруге, күн көрісіне қажетті нысандар салынды. Шалғай аудандағы шағын кәсіптің уақыт өте ауқымы кеңейіп, 2014 жылдан бастап мегаполисте қанат жая бастады. Балабақша, мектеп құрылысын жүргізіп, болашақ елдің тұтқасын ұстар азаматтарға білім нысанын салуы, ағарту саласына қосып келе жатқан өлшеусіз еңбек. Ұзақ ауданда сәуетін қалып кеткен биткомбинат дейтін болатын, биткомбинат. Соны сатып алдықтағы, соны торговый центр, соны қосып, сол Созақ ауданында қаншама адамды жұмыспен қамтыдық. Ол жаңа екі этажды не болатындығын, сол жерде біз жаңағы бүкіл астыңғы этажында жаңа торговый центр дейміз ғой, жаңа астыңғы этажында жаңа негізді аштық, сауда орталығының астында үстінде жаңағы тамақтанатын орны 40-50 адамға монша салдық, ауданына монша салдық, қаншама жаңағы осында қазіргі бизнестер істедік. Кейін осы қалада қазір жалғастырып жатырмын. Торговый саласынан жетіп, ол енді берге әлі де келатыр деген сөз ол мамандық бойынша жаңағы. Ал екінші заңгер мамандығы деген сөз, заңгер өзі жұмыс істегеннен кейін әр жұмыстың өзінің бірге заң бірге жүреді. Заң бірге жүргеннен кейін ол сол мамандық бойынша арасында кейбір жерде жаңағындай шешім қабылдау керек болады. Заң тәртіп жөнінде, Қазақстан Республикасы заңы жөнінде ол кезде көмек тиеді. Өйткені өзің сол саланы өзің оқып тұрғаннан кейін жеңіл болады деп айтуға болады. Өзің біліп тұрғаннан кейін кішкене тіл табысу да жақсы, барған мекемемен оның ары қарата бітімгершілік болуына да кішкене көп көмегін тигізеді. Адал еңбек маңдай термен тапқан табыс қашанда тәтті. 2016 жылы 8 мемлекеттің бизнес иелері қатысқан жиында кәсіби салаға сіңірген еңбегі үшін жыл көшбасшысы атағын алған. Мемлекет басшысы отандық бизнес өкілдерімен әр кездесуінде кәсіпкерлікті дамытып, халықты жұмыспен қамтып, күн көрісінің жақсаруына қолдау керектігін атап келеді. Нағашбек Есенұлы бұл бағытта жүктелген тапсырманың үдесінен шығып, алтын жұлдыз сыйлығын алып, қоғамға қызмет етуде. Әр кәсіп қиындықсыз болмайды ғой, бұл қиындық болғанда өте қиындық. Мен өзі берге дейін осы кәсіп дегенде мен мынау жаңа несие алу дейді ғой, несие деген алмадым. Алғаш кезде алмадым осы. Кейін кезде де мен бір несие алып, бір үлкен несие алып та бір қарыққан емеспін. Мен өзі 2001 жылдан бері Созақ ауданында жаңа шаруашылық бірге алып келатырмын. Мал шаруашылығын бірге. Мал шаруашылығы болып тағы, одан торговли, бірі құлдыраса, бірін-бірін жалғап сөйтіп отырдық. Мысалы мынау бизнес құлап барасса, оған жаңа мал шаруашылығын әкеп құйдық тапқан табысымызды. Егер мал шаруашылығы құлдырап барасса, мына жақта бизнесімізді құйдық, сөйтіп екі саланы бір-біріне ауыстырып, Аллаға шүкір, екеуі тепе-тең ұстап келе жатырмыз дәл қазіргі таңға дейін. Барынша еңбек ету керек, барынша адал болу керек, мына өтірік деген мәселені барынша мүмкіндік болса айтпауға тырысу керек, айтпау керек деп те айтуға болады. Әрине, еңбек, еңбек, еңбек. Еңбек жаңа бәрін жеңбек дейді ғой. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері 25 жылдан бері кәсіпкерлік саласында қызмет етіп келеді. 4 перзент өсіріп, бүгінде 13 немерені сүйіп отырған азаматтың ісін ұлы жалғап келеді екен. Ұрпағына өнегесін айтып, көргенін, түйгенін үйретіп, еңбекке адал болуға баулуда. Өйткені адал еңбек абыройға бөліп, жетістікке жол сілтейді. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ернасар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.